альхамдулиллях уасату аа аля расулилла кейбір аймақтарда сол солтүстік аймақта ішек деген нәрсе бар ішек дегеніміз қазақшадағы бұл арабшадағы шәк дегеннен келеді бірақ мына шариғатта мына нәрсе бар алдыңғы құрбан айттың алдыңғы күндерімен қосып есептейді бірінші күні еуму шак дейді күмәнді күн деген, деген сөз екіншісі яул арафа дейді арафа күні дегені яғни yani білінген күн анықтан Yen, немесе бұл арафаға да мағына берген уақытта қажылардың арафаға шыққан күні болғандықтан арафа күні деп аталғандығы да осыдан айтылады үшіншісі құрбан айт күні деп аталады бұған түсіндірме берген ғалымдарымыз былай деп айтады бірінші күмәнді күн деп аталуының себебі бұл кезіндегі түп төркіні сөздің ибраһим пайғамбарға дейін жалғасатындығын айтады ибраһим пайғамбар бір күні түс көреді түсінде баласын бауыздап жатқандығын көреді сөйтіп күмәнданды дейді бұл не шайтаннан болған ба жоқ алла тағаладан уақи ма деп сөйтіп бүгін бірінші күні күмәнданғандықтан шақ деп аталды дейді күмәнді күн деп екінші күні түсті тағы да көрген кезінде арафа дейді білді дейді яғни білу деген мағына келеді арафа деген алла тағаладан әмір екендігін білді дейді содан кейін үшінші күні тағы да түс көрген уақытында алып барып баласын бауыздауға алып барғандық бұны яум дейді яғни құрбан күні деп аталады сонда осы үш күннің құрбан күні шалыну керек баласын ибраһим пайғамбар құрбандыққа шалуға апарған кезде алла тағала көк қошқарды аспаннан түсіріп құрбандыққа мал шалынатындығын көрсеткен еді міне біз осыдан көреміз мұсылмандардың баршасы құрбан айт күні айт намаздан кейін құрбан шалу міндетті болады ал кімде кім бұлай істейтін болса арапа күні құрбан шалып қоятын болса бұл құрбан қайтадан шалу керек болады айт күні себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның хадисінде кімде кім құрбандықты ай айт намаздан бұрын шалып қойған болатын болса онда қайтадан құрбандығын шалсын деген өйткені бұл құрбандыққа кірмей қалатындығы сондықтан біз мүмкіндігінше айтқа үлгеріп тұрғаннан кейін құрбан айт күніе жетіп тұрғаннан кейін соқ құрбан айт күні шалғанымыз дұрыс оған одан бір күн бұрын шалып қойып құрбан айт күні ешқандай құрбан шалмауымыз ол дұрыс емес шариғатқа сай келмейтін істерден